Қазақ тарихы тағы бір тың дерекпен толықты. Оңтүстік Қазақстан облысында қазба жұмыстарын жүргізіп жатқан археологтар бес қару сайланған жауынгер әйелдің қабірін тапты. Ғалымдар қорған тарихы аз зерттелген қаңлы мемлекетіне тиесілі дейді. Күні бүгінге дейін тарихи оқулықтарда көшпенді тайпалардың жауынгерлігі туралы деректі тым аз кездеседі. Сондықтан бұл қазба төл тарихымызды тағы бір қырынан ашып көрсетуге мүмкіндік береді дейді олар. Археологтар 3 метр тереңдіктегі обадан табылған сүйекті асқан ұқыптылықпен аршып алып жатыр. Өткені мыңдаған жылдар бойы топырақ астында көмулі жатқан адамның сүйектері шірей бастаған. Жауынгер әйел қаңлы мемлекетінің тұсында өмір сүрген болуы мүмкін дейді мамандар. Если это был бы мужчина, тогда... Бұл егер ер азаматтың денесі болса, онда маңдайы жазық және сүйегі ірі болатын еді. Мұнда мен өте жақсы көріп тұрмын. Маңдайы дөңгелек, көзінің айналасы әйелдің бейнесіне ұқсас. Жақ сүйектері де нәзіктеу. Соған сүйеніп жауынгер әйел деп отырмыз. Тоже женский характер. Тігінен жатқан әйелдің сол жақ қолының астында темірден жасалған алып қылшы бар. Қысқа қанжар мен шаппа тәрізі пышақта жатыр. Тіпті арқасына ілінген садақты да көруге болады. Қабірден жебенің бірнеше түрлі ұштары мен сүйектен жасалған бұйымдар да табылыпты. Бұдан бөлек құнды заттар да шыққан. Для нашей истории подобные находки. Бұл біз үшін ең үлкен жаңалық болып отыр. Қаншама қазба жұмыстарын жүргіздік, алайда толық қаруланған әйел сүйегін бұған дейін кездестірген емеспіз. Бұндай тек сармат тайпаларында ғана кездесетін. Демек, бұл сармат тайпаларының шығысқа дейінгі аумаққа таралғанын көрсетсе керек. Әзірге біз оңтүстіктен мұндай жаңалықты алғаш рет кездестіріп отырмыз. Жауынгер әйелдің сүйегі мен құнды жәдігерлер аршылып алынғаннан кейін орталық мұражайға жіберіледі. Құнды жәдігерлер толықтай зерттеуден өткізіледі. Археологтар биылғы жаз маусымында бұдан бөлек тағы екі обаның орнын тапқан. Мамандар соңғы қазылып жатқан мүрдеден де құнды жәдігерлердің шығатынына сенімді. Археологтар жауынгер әйелдің жанынан тағы да бір моланы тауып отыр. Өздеріңіз көріп тұрғандай, бұл жерге отбасылық адамдар жерленген болуы әбден мүмкін. Мамандардың пікіріне қарағанда, сақталған сүйекке қарап, мына оң жақта жатқанды 7-8 жастағы қыз бала болуы мүмкін дейді. Ал оның жанындағы әйел 30-35 жастардағы келіншекте болуы мүмкін. Бұл қорым әбір болғанда ешқандай тонауға түспеген. Қазір өздеріңіз көріп тұрғандай, мұнда әртүрлі пішінде жасалған құмыралар мен қыз келіншектердің тағатын бұйымдары, яғни сол замандағы қола және сүйектен жасалған бағалы заттар табылған. Осы ашылып отырған тарихи жәдігерлерге қарап, археологтар қазақ тарихының түп-тұқияны әлі де тереңде жатқанын дәлелдеуге болады дейді. Бір кездері Күлтөбе қалашығы оңтүстіктегі ең ірі орталықтардың бірі болған дейді ғалымдар. Көне қалашық маңында 23 жылдан бері қазба жұмыстары жүргізіліп келеді. Осы уақыт аралығында табылған құнды жәдігерлер ұлттық тарихымыздың көкжиегін кеңейтіп, жаңа тарихи дүниетанымның қалыптасуына мүмкіндік береді дейді археологтар. Қанат Жүнісбеков, Ерболат Әбіш, Нұрмахан Бекмұратов, оңтүстік Қазақстан облысынан 24 кейсет.